Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Армысыздар, алда көретіндеріңіз. Қарағанды қаласындағы көп қабатты тұрғын үйде лифт істен шыққан. Пәтер иелері жедел сатыны несиеге орнатқанымен одан еш пайда болмай тұр дейді. Бүгін Астанада Нұр Отан партиясының 20 жылдығы қарсаңында 18-ші съезі болып өтті. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев съезде әлеуметтік бағдарлама ұсынып, оны жүзеге асыруды тапсырды. Шахарымызда ақын Қазақстан Республикасының халық жазушысы Фариза Оңғарсынованың шығармаларын мәнерлеп оқудан байқау өтті. Жедел сатының жайы жедел болмай тұр. Қарағанды қаласындағы көп қабатты тұрғын үйде лифт істен шыққан. Пәтер иелері жедел сатыны несиеге орнатқанмен одан еш пайда болмай тұр дейді. Себебі Қарағанды жарық тиісті шараларды орындамағандықтан тоқ көзден ажырап кеткен көрінеді. Жоғары қабатқа тек сатымен ғана көтеріліп шығуға мәжбүр болған тұрғындар жауапты өкілдерден көмек сұрап, сан мәрте табалдырық тоздырғанмен ұтымды жауап ала алмаған. Бұл мәселе әсіресе сәбилі аналар, жасы егде тартқан қариялар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға қиындық тудырып отыр. Майқұдықтағы көгілдір тоғандар 10-шы үйдің тұрғыны Сәбит Ахметов жедел сатыдан көрмеген қорлығым жоқ деп ашынады. Екінші топтағы мүгедек жоғары қабаттан сатымен көтеріліп түсу қиындық соғатын айтады. Лифт жұмысы осыдан 16 жыл бұрын істен шыққан. Тек 2018 жылдың 1990 айында Қарағанды лифт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 8 миллион теңгеге 15 жылға есептеп жедел саты орнатып берген. Жаңа лифті тек бір ай ғана жұмыс істеп, оны Қарағанды жарық компания еш ескертусіз тоқ көзден ажыратып тастаған. Сорақысы сол тұрғындар бүгінде істемеген жедел саты қызметіне ай сайын ақша төлеп отыруға мәжбүр. Со платный лифтке біз келістік. Документтің бәрін жинап, центр модернизацияға бәріне барып, я кредит лифтке согласны были, бәріміз я көндік. Төлейміз енді ай сайын. Керек бізге лифт, лифтсіз, потому что мынандай 9-ші этаж үйде тұру өте қиын. Даже невозможно деп айтуға болады. Кредитті қазір төлеп жатырмыз. Ай сайын кредит келеді 400 мың. Әрбір квартираға 400 мың. Үш комнаталы квартира, екі комнаталы квартира деп осылай бөліп қойды. Үш комнаталы квартира 2500 теңгеден төлейміз. Екі комнаталы квартира 1800-ден төлейді. Гүлсара Ниетбайқызының жолдасы бірінші топтағы мүгедек екеуі 7-ші қабатта тұрады. Жолдасы ауруханаға 2 айда бір рет тексеріліп отыру тиіс. Жедел саты істемегендіктен жұбайын сатымен түсіріп мінгізу қиынға соғатын айтады. Гүлсара Нұралдаева лифт мәселесі жайында сан рет әкімдікке шағымданып, хат жазғанымен ұтымды жауап ала алмай келеді. Шығу керек, воздух жұту керек, больницаға апарамын. Еще документтерге апарамын, инвалидный справка жина, анау жина, мынау жина, бәрін білесіздер. Маған өте қиын. Сондықтан мен оны не алғам. Содан акиматқа барғанда айтқан модернизацияға келісіңіздер, модернизация арқылы салыңыздар дейді на лифті. Салдық, а че толку? Бір ай істеді, уже отключили. Бұл мәселеге қызмет көрсетушілерде араласты. Қарағанды жарық компаниясының өкілі жедел саты қайтадан іске қосылу үшін қандай шараларды орындау керек екенін айтып берді. Договор нужно заключить Караганды жилузбыт. Қарағанды жылуызбыт компаниясымен келісім шартқа отыру керек. Олар электрмен жабдықтайтын мекеме, ал біз энергия таратушымыз. Ол үшін тұрғындардан қол жинау керек. Оны пәтер иелер кооперативі де жинай алады. Қол жинап келісім шартқа отырғаннан кейін біз есепті қабылдаймыз. Ал жедел сатын іске қосу үшін заңды тұлғаға тіркелген үйге ортақ есептегішті орнату керек. Тұрғын үйдің екі подъездіне электр энергиясы тек бір кабельмен ғана келеді. Лифт біреуінде ғана орналасқандықтан үйге ортақ есептегіш құралын орнату үшін екінші үй тұрғындарының қолдары да қажет. Ал оған ешкім келісім бермеген. Онда арнайы штат құрыңыз. Тұрғындармен жұмыс істейтін, барлығын түсіндіретін адамдарды жинаңыз. Қол жинау мәселесін бізге ғана артып қойғаныңыз дұрыс емес. Майқұдық тұрғындарының мәселесі жергілікті әкімдіктің назарынан да тыс қалмады. Олар жағдайдың басын ашып, көмектесуге уәде берді. Октябрь ауданының басшылығы лифтіні қосу үшін Қарағанды жарыққа хат жолдауды жоспарлап отыр. Ал содан кейін құжаттарды реттеп, іске кіріспекші. Ажырқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бүгін Астанада Нұр Отан партиясының 20 жылдығы қарсаңында 18-ші съезі болып өтті. Елбасы съезде әлеуметтік бағдарлама ұсынып, партия және үкімет пен жергілікті әкімдерге де осы бағдарламаны жүзеге асыруды тапсырды. Атап айтқанда, табысы төмен, мүгедек балалары бар көп балалы әрі толық емес отбасыларға жылына 2-3%-бен тұрғын үй заемдарын беру механизмі әзірленуі тиіс. Нұрлы жер бағдарламасы аясында 40 мыңнан астам жалдамалы пәтер салуға жет. Олардың басым бөлігі тұрмысы төмен көп балалы отбасыларға беріледі. Ауыл ел бесігі жобасы қабылданып, оған 2019-2021 жылдарға 90 миллиард теңге бөлінеді. Шағын және мына қалаларды дамыту үшін 3 жылда 10 миллиард теңге қарастырылады. Үкімет пен әкімдер ауылдағы көп балалы отбасыларға жеке квота, грант пен микрокредиттерді енгізу керек. Жол мәселесіне қатысты 350 миллиард теңге бөлінеді. Әкімдер тұрғындармен жылына бір рет емес, бірнеше рет кездесуі міндет. Ең төменгі жалақы алатын көп балалы отбасылардағы әр балаға 21 мың теңге жәрдемақы бекітіледі. Толық емес көп балалы отбасыларға үйде жұмыс істеу жағдайларын жасалу қажет. Республикалық бюджеттің 40%-дан астамы әлеуметтік салаға жұмсалады. Сондай-ақ ұлттық қордан халықтың өмір сүру сапасын жақсарту мақсатында қаржы бөлінеді. Үкімет осы шығындарды және берілген тапсырмаларды дұрыс әкімшілендіру тиіс, деді съезде Нұрсұлтан Әбішұлы. 28 ақпан күні облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы ашық есік күнін өткізеді. Шара аясында органның жұмысы, қызметке қабылдау шарттары туралы және басқа да мәселелер таныстырылады. Және өңір тұрғындары бұл күні өздерін толғандырған сұрақтар бойынша тиісті мамандардан жауап ала алады. Ашық есік күні Алиханов көшесі 12 мекен жай бойынша сағат 15:00-ден 17:00-ге дейін жалғасады. Қарағанды шенеуніктері мемлекеттік қызмет қағидаттарына қайшы келетін әрекеттермен танысып, қандай қадамға баруға болмайтынын өз көздерімен көрді. Қаламыздағы мемлекеттік басқару академиясында арнайы семинар сабағы ұйымдастырылды. Онда әдеп бойынша кеңестің мүшелері дәріс оқып, жас мамандар мен тәжірибелі мемлекет қызметкерлерді сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу және қызмет барысында этикалық нормаларды сақтау маңыздылығымен таныстырды. Ничего страшного, я сам решу эту проблему. Вечером надо машину поставить мне еще. Ничего страшного. Оставь ключи. Ключи от машины. Машина стоит. Мына көріністен байқағандай, мемлекет қызметкерлері күн сайын заңға қайшы түрлі әрекеттерге жол беріп жатады. Мәселен, қызметтік көлікті жеке мақсатта пайдалану, қарамағындағы адамдарды жұмыстан тыс уақытта ұстау, алғыс ретінде түрлі сый-сияпат алу, билікті шектен тыс қолдану сынды құқық бұзушылықтар орын алатындығы жасырын емес. Сондықтан ел мүддесі үшін еңбек еткен азаматтардың мұндай әрекеттерге жол бермеуі және құқық бұзушылықты алдын алу мақсатында әдеп жөніндегі кеңес мүшелері облыс орталығында өңірдің түкпір-түкпірінен келген мамандарға семинар өткізді. Сабақ барысында билік өкілдерінің негізгі құқықтары мен міндеттері еске түсіріліп, қандай әрекеттерге жол бермеу керек екендігі практика жүзінде көрсетілді. Мына облыс орталығында филиалдың, академияның филиалы бар. Осында бізге тұрақты түрде аудандардан, ауылдардан мемлекет қызметшілер оқуға келеді. Осы мүмкіндікті біз пайдалана отырып, біздер осы мемлекет қызметшілермен кездесеміз. Яғни әдеп жөніндегі кеңес мүшелерінің барлығы осында кестеге сәйкес келіп отырады. Бүгін келесі кезек менікі, сонымен қатар ұлттық бюро департаментінің басшысы екеуміздің кездесуіміз. Жиын барысында мемлекет қызметкерлерінің көкейінде жүрген сұрақтар да көтерілді. Іссапар ақысының мәселелері қозғалып, шенеуніктердің біліктілігін жоғарылату маңыздылығы түсіндірілді. Енді әдеп жөніндегі кеңес мүшелері мұндай сипаттағы сабақтарды облысымыздың өзге аймақтарында да өткізуді жоспарлап отыр. Айгөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда ақын Қазақстан Республикасының халық жазушысы Фариза Оңғарсынованың шығармаларын мәнерлеп оқудан байқау өтті. Өнер додасы халықтың жүрегінен орын алған поэзия падишасының 80 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырды. Шарада қалалық мектептердің 50-ге жуық оқушысы өзара бақ сынасты. Толқыны тасқындаса тауға барып, шабықса шусаннан даласарға.
Создатып, кеудесін жыр таңдайынан, бетке алған сұрапылды қандайлы. Әйтеуір алқам салқам жолға шықты, келі хан тәңір баурайынан. Өлен «Мен сені аялап өтем» атты мәнерлеп оқу байқауына 5-8 сынып оқушылары қатысты. Барлығы да ақынның шығармашылығына тыңғылықты дайындықпен келген. Үміткерлердің бірі нөмірі 92 гимназиясын 5 сынып оқушысы Бекжан Мәжит. Сайысқа аз уақыт дайындалса да женіске деген сенімі мол. Себебі ақынның өлендерін жатқа оқып, өмір баян жете зерттеген. Бекжан өзі де өлен шығарып, журнал беттеріне де шыққан көрінеді. Мен Фариза Оңғарсынованы көптен бері зерттеген оқыған ол кісі көптеген нелер поэмалар жазған, повестер жазған, және Махамбет Өтемісұлына жазған көптеген повестері бар. Ол кісіге Мұқағали Мақатаев өлең арнаған, яғни сондай әділдіктің жолында болған ол кісі. Өзімнің өлеңімді жаттап, бүгінгі сайыстан бас жүлде немесе бірінші орынды алуға өзім ынталанып тұрмын. Байқау 2 кезеңнен тұрды. Алдымен қатысушылар Фариза Оңғарсынованың шығармаларынан үзінді оқыса, екінші кезеңде ақынның өмірі мен шығармашылығы жайлы сұрақтарға жауап берді. Сайыстың мақсаты ақынның мұрасын насихаттау, дарынды жастарға қолдау көрсету болып табылады. Поэзия дегеніміз бұл сезім, поэзия дегеніміз рух, поэзия дегеніміз ой. Осылардың барлығын жас ұрпақтың бойында кешенді түрге қалыптастырдың бірден бір жолы осындай сайыстар деп білем. Оның үстінде Фариза апамыздың биылғы 80 жылдығы осындай алып тұлғаларымыздың бар екендігін, ақиық тұлғаларымыздың бар екенін жас ұрпақтарға насихаттау мақсаты негізінен осы шараның өткізіліп отырған. Байқау соңында барлық қатысушылар алғыс хаттармен марапатталды, ал үздік деп танылғандарға тиісті дәрежедегі дипломдар мен бағалы сыйлықтар табыс етілді. Әжірқын Сейсен, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында аймағымыздағы ақ халатты абзал жандарды таныстыруды жалғастырамыз. Бүгінгі кейіпкеріміз 28 жыл еңбек өтілі бар фельдшер маман Ирина Григорьевна. Әр күн сайын түрлі тағдырлармен танысып, сан алуан дертпен күресетін дәрігер нәзік жанды болса да батырға тән ерліктер жасайды. Жоғарғы санатты жедел жәрдем қызметкері күніне 16 мәрте шақыруға барып, ондаған адамның денсаулығы жақсаруына өз үлесін қосады. Бухажырау 26, квартира 41. Без сознания. Жедел түскен қоңырау адамдардың тағдыры мен төтенше жағдайлар. Олар үшін әр минут маңызды, және әр күн сайын мойындарына ауыр жүк артылады. Адам өміріне жауап беру фельдшер маманның күнделікті жұмысы. Медицина саласының бірнеше бағытын бойына меңгеріп, жан жақты білім жиған жандар бір мезетте кардиолог та, педиатр да, акушер де бола алады. Сонда ерекше маман иесі Ирина Бирюкова. Ол аталмыш салаға өмірінің 28 жылын арнаған. Конечно, люблю свою профессию, потому что... Әрине, өз жұмысымды қатты жақсы көремін. Ондай болмаса, бір орында 28 жыл отырамын ба? Менің мамандығымның ерекшелігі әр шақырту әр түрлі. Алда не күтіп тұрары белгісіз. Әр қайсысын жеке қарауын керек. Себебі науқастардың ауру тарихы бір-біріне ұқсамайды. Сондықтан қызықты да күрделі мамандық. Қарағанды медицина училищесін тәмамдаған Ирина Григорьевна 1991 жылдан бастап жедел жәрдем станциясында қызмет етуде. Бұл салаға кездейсоқ келсе де, бүгінгі таңда медицина оның өмірінің ажырамас бөлігіне айналып кеткен. Тәжірибесі мол дәрігер, кәсіби шеберлігі жай күндері де қажет болатындығын айтады. Жұмыс уақытынан тыс ол өз жақындары мен таныстарына да қол ұшын созады. Абзал жанның қасындағы әріптестері де Иринаны өз ісіне адал мейірімді жан екенін айтады. И попала к Ирине Григорьевне на бригаду. Мен алғаш іс тәжірибеден өткенде Ирина Григорьеваның бригадасына түстім. Алғашқы тамыр инъекциясы, алғашқы ЭКГ барлығы осы кісінің бақылауымен жасалды. Тәжірибе кезінде дәрігер екеуінің жұмысын сырттан бақылайтынмын. Олар бір-біріне сөзсіз түсінеді. Олардың бірлесе жұмыс істегендеріне қарап, жедел жәрдемге ғашық болдым.
Она добрая. Жетінші бригаданың жоғарғы санаттағы фельдшері күніне 14-16 шақыруға баратындығын айтады. Тәулігіне жедел жәрдемнің осындай 11 бригадасы дергезінде көмек көрсету жолында тер төгеді. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин. Бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының Қазақ күрес федерациясының жаңа президенті болып Мұсаханов Бауыржан тағайындалды. Бұл ақпарат спорт басқармасының арнайы ұйымдастырған баспасөз отырысында мәлім болды. Енді Шығыс Қазақстан облысының тумасы алдағы уақытта аймағымыздағы ұлттық спорттың дамуына өз үлесін қосатын болады. Бауыржан Сүлейменұлы Шығыс Қазақстан облысындағы Ұржар ауылында дүниеге келген. Кеншілер шаһарында тұрып жатқанына 30 жылдан артық уақыт болған. 2000 жылдардан бастап Бауыржан Мырза қазақ күресінің жанашыры ретінде көптеген спортшыларға қолдау көрсетіп келеді. Бүгін арнайы ұйымдастырылған жиында спортшылар бір ауыздан дауыс беріп жеке кәсіпкерді Қазақ күрес федерациясының басшысы қылып тағайындады. Енді спорт саласына жанашыр болғанда уже 2000 жылдардан енді кәсіпкерлік бастағаннан бері және шет ауылдарда балалардың жарысқа келіп баруына көмек жасап, содан бері міне бәленбай жыл болды спортта. Қарағанды облысындағы қазақ күресіне өз үлесін қосам. Бауыржан Сүлейменұлы өз сөзінде алдағы уақытта қазақ күресінің дамуына өз үлесін қосатындығын атап өтті. Жаңа лауазымға тағайындалған азаматты Қарағанды облысының спорт басқармасының басшысы Дмитрий Карповтың өзі құттықтады. Жиын соңында спортшылар Қазақ күрес федерациясының жаңа басшысымен естелікке суретке түсті. Айдар Дәуренұлы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.